Мен жақсы жүре беремін анда, түсіндім, жақсы. Бір 7 айдан 7 ай аты бойы кім? Көтерген жоқпын. Енді медицинаға Жүре беремін. бардым, жаңағы Қасиеттіге барып қаралдым, Мен хабарласамын жаңағы саған. недегі, Чакөлге де барып қаралдым. Бәрінде нормально, нормально деді, бірақ ештеңе жоқ та әлі. Қазақ емге де бардым, Жақсы. екі үшеуіне де бардым, Ойбай. жоқ ештеңе. Одан апай мынаны ішіп көр деп, осындай жақсы, мына результат береді, бізде бірталай адамға результат беріп жатыр деп мақтады. Мен енді ондай қатты не алған жоқпын, бірақ енді денсаулығым үшін ішіп көрейін дедім. Іштім, бір айға жеткен жоқ тіпті, иә, көтердім. Сөйтіп сол қуанып, апайға рахметімді айтып, сүйіншімді айтып, сол енді 2 ай іштім, тағы бір екі ай демалдым, енді қайтадан бастап ішейін деп жатырмын. Екі қабат болсам да ішуге болады да оны? Иә, болады, ішуге. Иә, 2 айдан іштім, бірінші айын.